Мемлекеттік туды қап қылып, қоқыс тасығандарға қатысты қылмыстық іс қозғалды. Олар қылмыстық кодекстің мемлекеттік туды, елтаңбаны немесе әнұранды қорлау бабына сәйкес заң алдында жауап беретін болады. Өткен атада облыс орталығында сенбілік өткізілген. Сол кезде облыстық көлік прокуратурасы ғимаратының ауласын тазалап жүрген жұмысшылар еліміздің көк байрағымен күл қоқыс шығарған. Мұны суретке түсіріп алған кездейсоқ куәгер жергілікті газет редакциясына табыс еткен. Бет жүздерінен еш қысылып қымтырылу байқалмайтындар өз азамат тарымыз ба, әлде шет елден жұмыс деп келген келімсектер ме? Тергеушілер оны анықтап жатыр. Факты бойынша Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 317-ші бабыменен қылмыстық іс қозғалып, қазіргі кезде тергеп тексерілуде. Тергеуменен Ішкі істер департаментінің анықтама басқармасының қызметкерлері айналысуда. Бұл бапта айыппұл салу, не болмаса бір жылға дейін бас бостандығынан айыру жазасы қарастырылған. Ал әнұранға қатысты жағдай барша спортшыға сабақ болды. Енді олардың әрқайсысы Қазақтың әнұранын жатқа білуі қатаң талап етіледі. Еліміздің спорт және дене шынықтыру істері жөніндегі агенттік осындай бұйрық шығарды. Олимпиададағы аттанатын қазақстандық құрама бір ай бұрын әнұран айтудан емтихан тапсыратын болды. Ал Кувейтте әнұранды әжуа қылған оқиға мемлекеттік жаттықтырушының сөгі салып, ал Кувейт жағының ресми кешірім сұрауымен тынды. Естеріңізде болар, осы елдегі мергендер сайысында алтын алған жерлесіміз Мария Дмитриенконы марапаттау кезінде Қазақстанның әнұранының орнына британдық сайқымазақтың әні орындалған. Сорақысы сол, әнұран орнына әжуа ән шырқалып тұрғанда қазақстандық спортшы оң қолын жүрек тұсына қойып, ұйып тыңдап тұрды. Тренерге жаңағы строгий выговор бердік. Менің орынбасарыма ескерту бердім. Ендігі жаңағы әр жағына шара қолданатын ол деген жаңағы әр спортшыларымыз жаңағы біз жаңағы подиумға шыққан кезде жаңағы медаль алатын болған кезде жаңағы бұл жерде жаңағы подиумнан түспейді өйткені деген алтынды алып тұрған адамды кейін алтын қайтын федерация алып алуы мүмкін бірақ қолын жүрегіне салмай жаңағындай тұлға ғана қарап тұрады егер де сондай жағдай туып қалса.